Үшінші мегаполистің ең үлкен кітапханасындағы планетарлы сканер техникасының мүмкіндігі мол. Цифрлық құрылғының көмегімен кітапхана қорындағы кітаптардың электронды нұсқасы сақталуда. Жұмысын жандандыру мақсатында арнайы мамандар даярлықтан өткен. Оқырмандардың сұранысына орай кез келген құжаттарды, кітаптарды, мерзімді басылымдарды электронды нұсқаға көшіріп, біз оны оқырмандарға дискке, флешкеге жазып бере аламыз. Жалпы бұл планетарлы сканер арқылы біз қазіргі таңда осы кітапханамыздағы өлкетануға байланысты 94 кітапты сандық форматқа көшірдік. Биылғы жылы 40 кітап сандық форматқа көшірілді. Олардың бәрі осы өлкеміздегі ақын жазушылардың шығармалары. Оларды сандық форматқа көшіру арқылы біз мына Қазақстан Республикасының ұлттық академиялық кітапханасындағы жаңағы Қазақстан Республикасының ұлттық мемлекеттік кітап қорын қалыптастыру жобасы арқылы біз сол кітаптарды сол жаққа жібереміз. Сондай-ақ Әл-Фараби атындағы орталық әмбебап кітапханасында ерекше аудиозал бар. Кез келген оқырман мұнда үш тілде әлем ақын жазушыларының шығармаларын тыңдай алады. Енді жаңағы планетарлық сканер бұл кітапхананы цифрландырудың бір бөлігі ғана, бөлшегі ғана. Енді біз алда уақытта мына абонемент бөлімдері бар. Оқырмандарға кітап беретін. Соны біз цифрландыруды жоспарлап отырмыз. Яғни келген адам өзінің жеке куәлігін бұрынғыдай тастап кетпейтін болады. Бұның барлығы электронды базаға енгізіліп, тек қана иін арқылы ғана біз кітапты табыстап, сол иін арқылы ғана кітаптың жаңағы қайту мерзімі бар, созу мерзімі бар, соның бәрін бақылап отыратын бір платформа жасағалы отырмыз. Айта өтейік, Ресейден әкелінген заманауи планетарлы сканер құрылғысы шаһарда біреу ғана. Оның көмегімен кітапханадағы сирек әрі көне кітаптардың электронды нұсқасын бастапқы күйде жасай алу мүмкіндігі бар. Нұрлан Паизов, Владимир Соколов, Роман Перімқұлов, Нарньюс.